Оңтүстік Қазақстан облысының Түлкібас ауданындағы Майлыкент ауылдық округі жылды табысты аяқтағалы отыр. Жергілікті өзін өзі басқару заңы аясында қолма-қол түсетін салықтар молайған. 2016 жылға 50 миллион 611 мың теңге жоспарланған еді. Алайда өткен 11 айдың өзінде бұл көрсеткіш 56 миллион 627 мың теңгеге жетті. Бұл аудандық қазынаға түсетін салмақты едәуір жеңілдетті. Қосымша түсімдерге елді мекенде абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, Арыс өзенінің үстіне жаяу жүргінші көпірі салынған. Түлкібас ауданындағы Майлыкент ауылдық округінде 3 елді мекен бар. 23 мыңнан астам халық тұрады. Ауыз су және көгілдір отынмен толық қамтылған. Ауылдық округ әкімдігі жергілікті өзін өзі басқару қағидаттарына сүйене отырып жұмыс жасауға көшкен. Қазір жағдай оңалып, ауылдың өз бюджеті қалыптасқан. Әсіресе жеке табыс салығы, мүлік, жер, көлік салықтарынан түсім мол. Салық көздерін одан да көп қып түсіруге болатын жағдайлар уже көрінді. Қазір неге десеңіздер, жасырын салық көздері де көп екен халық ішінде. 8 көшенің көше жарықтарын сол өзіміздің салық көздерінен қойдық. Одан кейін мынау 71 көшеге жердің госақтыларын алдық. Қазіргі кезде оның бәрі керек. Және қой тоғытатын кубка деп айтылады. Сонда 3,5 миллионға оны соқтырттық. Бюджет түсімінің еселеп артуына жергілікті бизнестің ықпалы орасан. Ауылда табыс тауып отырғандардың көбі ата кәсіпті жалғастырушылар. Түлкібас ауданы мал шаруашылығына қолайлы жер. Осыны ескерген Горокул Касимов тәуелсіздіктің алғашқы жылдары 5 бас жылқы алып бизнесін бастаған. Қазір мал басын көбейтіп, асыл тұқымды жылқы, ет бағытындағы ірі қара, қамбар ата тұқымы қойды да өсіріп отыр. Субсидиядан жәрдем береді, шөптен жәрдем береді, кебектен, жемнен жәрдем береді. Келешекке қанша қолымыздан келгенше мал шаруашылығын көбейту, елге тарату, елге беру, елге қызметіміз. Ауылдық округтің бюджеті есебінен біраз түйткілдің түйіні тарқатылған. Мәселен, Майлыкентке қарасты Бақыбек, Дауан елді мекендерінде 12 жылдай ағын су болмаған. Ауыл арасымен өтетін су арналарының көзі қараусыз қалды. Биыл бұл мәселе шешімін тауып, көкірек каналдың 4 шақырымы тазаланды. Оған 3 миллион теңге ауылдық округтің қаржы көздерінен жұмсалған. Ал Арыс өзенінің үстінен өтетін жаяу жүргіншілер көпірі жаңадан салынды. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов. Қорытынды жаңалықтар, Оңтүстік Қазақстан облысынан.